чай берешь, пожалуйста. Скажи, Катя, пожалуйста. Вот это. Чай здесь, чай мы бірді. Кәз мне, хорош? Сен қолған секілді. Солбай бастама шаман емес. Жаман емес. Ага. Жүнгісі, я не знаю, не істейді. Маған звондайды. Инстаграмнан көрген нөмірімді. Кешке болмасып бет, кезесі бет. Ақутаға кетсем ол жазыр. Сәлемес бе. Сәлематса. Арман. Қалдарыңыз қалай. Жақсы. Өз... Ринат. Я білем, ой сіздің телефонын сілестім. Я сам. Серк бол. Проверьте, а біз жігіттер қайда, Арман қайда? Лондоннан кейін продюсеріміз қалай? Ұнауды ма? Мә, шыны керек олжас. Мен өзім көрсем де сеніп қалушы едім оны продюсер екен не? Кәдімдей ғой, дайындалды ғой кәдімдей. Сіз енді, я, Арман қайда жүрсің сен, Мандамер? Кеше қалай болды жұмыс? Жақсы. Шығып бәрін таптатас өткендер. Қасым бәрін жаптыңдар ма? Ринат, Серк болсын. Я, Серк, Сикош деп айтайын, осы. Естігенмін сөйтіп сіз айтатынды, я. Сикоштай деп. Әлі апайсыз ғой. Я, мен ғой. Телефонмен сөйлестік қой алдында, я. Мына танысып қойыңдар. Мемем келген жігіттер. Джон, оның қасында переводчик қой. Серк болсын, Рина. My name is Серк бол. Ау, Осындай жағымды әңгіме жалғасып жатқанда, кейіпкер қызымыз бар өнерін салуға дайындалуда. Визажистеріміз бен костюмерлеріміз өте танымал әншіден белгісіз адамды жасап шығаруға тырысып жатыр. Ринат екеміз бірге жұмыс жасаймыз ба? Сол Ринат кеше айтқан. Әлі ойлаймын, не түсте қалай ол кешке келсек. Қазір былай айтқанда, біз Ринатпен телефонмен сөйлескенбіз. Иә. Апай звондады да, одан кейін маған айта берсеңіз жағдайды жаңа жұмыстарды деп едім. Жоқ, Серк болды. Негізі айттыңыз ба, Сикошқа қалай болған бәрі? Сикош осылай ғой енді негізі. Апай жаңа өте жақсы жерде жұмыс жасайды. Енді біздің мында өзіміз, хозяйкамыз өзіміз деп былай жүрген адамбыз ғой. Бір еркек қызым бар менің. Иә, Америкадан келіп отырған, бәрін оқыған. Енді Құдайға шүкір ақшаларымыз бар. Соны енді біздерде осында көп тұрып отырған жоқпыз. Лондонға да барамыз, мына сол жақтан танысып, мында келгенбіз. Негізі сол қызым үшін бәрін де жасап отырғанымыз былай. Сонымен сіздің өлеңдеріңізді былай қарағанда тыңдап жүрмін ғой. Көп білмесем де жайлап бәрін ұстап қарағанмын, иә, фанатпын. Рахметті қосыңызшы. Сосын сіздің өлеңіңіз бар ғой, күшті. Ай, жеңгем, ай, жеңгем, ай, деп. Ой, жеңге. Ой, жеңге. Сол өлеңді дұрыстап, аранжировка жасап, менің қызым мана қосылып сізбен бірге орнына айтып, қалай қарайсыз, енді өзіңіз ойлап нетіншеш мен. Басқа болмаса болмайды ғой. Дуэтке ма сізді? А, соны айтқыңыз келді ма сонда бағанда? Иә, енді Құдайға шүкір ақшамыз бар ғой, қанша керек екенін біліп нетеміз ғой енді. Қалай төлейміз, несін қазір кімде айтып береді, қалай жасайтын бәрінде айтшы. Мана нетіп сөйлеп нетіп біздің, иә, мына негізі осы шетелде көп нелерді көтерген. Сұраса, иә, ол ағылшынша түсінбейді ғой. Сол ғой. Hello, my name is дедім, басқа білмейді ештеңе. Now just like to flatter a little to our hero just to see his reaction. You know, I've listened to your music. It's very nice. It's super. You know, really, you are number one in Kazakhstan. Sony Entertainment компаниясы жұмыс істейді. Сіздің барлық өлеңдеріңізді тыңдапты. Супер деп жатыр. Қатынап жатыр. Сізді Қазақстандағы бірінші орынға қоятын едім дейді әншілерін шығарып тоқсаңыз. Жоқ, ана біз клипті көрсеттік қой. Мен айттым ғой, қызымды да былай көрсеткенмін, айттым осы қызымен бірге. Just like to use some well-known names like you know, Shakira, like a Beyonce, it's also and this one in Russia, Nyusha in Russia. Біздер ана көрсетіппен айттым ғой, көрсетіп екеуін ана өленді айтты ғой қазақшасын. Алматының. Да, иә, сол өленді менің қызым сіздің ана знаменитый өлең бар ғой, Сикоштен, иә. Жені бір лобстық той жерге.
We've got no enough time. Just excuse me. Excuse me. We've got no enough time. We just should go to studio. Yes. Just to all the arrangements. Сосын қашан келесіңдер? Бес минут. Жоқ, көріп шығайық дейді. Я жарайды, кімді апатсасын ба сендерді, өттік осында боласындар ма, кетесіндер ма? Жоқ, машина болса, апарып сәлі. Бар, ол Арман, кімге айтшы әділбек? Келісі біраз ақша табу, немесе маңайына да жуытпау. Серікболдың алдында осындай таңдау тұрды. Енді өзі бір шешім қабылдап, алдында тұрған мәселені шешу үшін, біз қонақ үйге орналастырып, кейінірек кездесуге келеді деген желеумен, жалған продюсерді ойын алаңынан шығаруды жөн көрдік. Қызымды көрсетейін деп. Сосын енді бәрін дұрстап қарап, Арман шақыршы жүрген шақты ажақта ол деген. Сосын оның бәрін қарап, өздерін қарайсындар, ой, негізі сол мана знаменитый өлең ғой. Жоң, сол кезде дуэт жазайық деп отырсыздар. Иә. Жоқ, бұл баяғыда танылып өткен ән ғой, апай, болмайды ғой, жазамын. Сикош, жақсы, мен сенімен уже көп сөйлестім ғой, жарайды ғой. Уже сен естідің ме сен әңгімеңді? Мен ойланып, жоқ, жаңа ән шығарайық, апай, жаңа ән шығарайық. Жалпы, мына өнер саласында әнге талас жоқ. Әнге бір қатты бұл үйткені ән болғаннан кейін ол бәрімізге бірдей ғой енді ол қырғыз бауырларымыздың әндері болғаннан кейін. Жаным менім. Сәлеметсіз. Индира. Хеллоу, не сенің? Мә Таня деген қатырады, Грим дегенді. Бәріміз әлеу. Сәлеметсіз. Сәлемет жақсы. Шубан шешпейсің ба, адам сияқты бізді дастарханға отырмайсың ба? Отырш жақсы болды уже, мына мен қызымдай. Бар, бар, анда отыра берші жақсы бар. Сөз жерде отыра берші, сосын шақырам сені. Ол жас, Серік бұл өзін адал жармын деп айтушы еді ғой, мына жерде қырында отырғанын қалай етті? Енді бұндай елді көрген кезде әрбір еркек қырындық басын сияқты. Түнімен сол ұрсып керісіп, мен негізі мында да келмеймін, мен негізі көрініп тұр ғой немножко. Жоқ, мен Ринат айттым ғой, басқа өлең болса бола салсын, жақсы, мейлі деп. Негізі жоқ, сіздің қаражатыңыз бар ма? Мына ендіше мен ойлап жатқаным, Сикошны өзі шешсін. Былай қарағанда жоқ, сіз білесіз ғой, мысалға бір ән жазу айта алады бәрінде, айтады бәрінде. Жоқ, сен біріншіден мына өлеңді айтайықшы. Ол сол өлеңді қосып айтсақ та гүрілдеген өлең ғой. Оны басқа өлең айтсақ оны білмей қалады ғой. А то гүрілдеген өлең, неше жыл болған өлең уже. Уже мен оны қанша естідім сразу. Жоқ, әнге талас жоқ, айтсақ айтайық, ода тұрған. Жоқ, енді бейнебаян түсіп қойды ғой. Өлешеш сен ол бейнебаян түсіп қойды. Ауылда бір бейнебаян түсірдік, бірақ енді өнерде енді ондай тарс талас болмаған дұрыс. Презентация жасай, мен алдында болдым кімнің, енді кешір, ана басқа презентацияда болғанмын, новый клипті көрдім қалай өткізетінін бәрінде. О, тұрған ақын. Адам көңілі бұратын насыбайдан қалады дейді. Шай бар ма, шай бар? Иә, Арман, не істеп жүрсің? Тамақты біз айттық па? Айтылған жоқ, аламыз. Жоқ, рахмет. Көп отырмаймыз апай. Доча, ана көрсетші фотосессияда болғанын бәрін. Фотода түскен. Енді бастаршы, көрсетші, біз мына кісілердің айдан-айдан әкеліп, түнімен ұрыстық қой екеуміз. Иә, осы позаң күшті екен. Ай, арқам ауырып кетті, мам. Специально жасап тұр, специально. Ұят жоқ сен, сен қыз специально мен қанымды ішіп отырсың. Қош, мам. Дұрыстабай, кей ана ішкенді дұрыстап. Кешінді, ұят болатын. Көзің бәрі ісіп. Не істей, мамай, не істей, мен айтыңызшы. Отыршы пока. Билегені, негізі билегені де жақсы. Көзім жетті тұр. Неге? Қатты білейтін сияқты. Білейді ар? Білеш, Индира. Ау. Тұршы, дұрсатын бағы, билеп көрсетін. Мама, ау. Биле, биле, биле. Дұры такая күші, дұры. Все, ладно, отыршы. Мама. Қазір біз дана, кім Арман, біздің нені жіберші? Я на минусовка деп айтам, минусовканы жіберіп көрсетші сіздің өлеңдеріңізді. Не болды, неге қайтты кірдіңіз? Керемет, жақсы бейнебаян. Мама, біз неден келдік осында айтшы? Ана дуэтпен репетировать етіп қарандаш, Ринат, дуэтпен. Осы өлең ғой. Не деген өлең? Мамау. Ау.
Именно Сикош на улице найти, то меня саган дурста. Кому Сикош тиген? Меня блимим да он. Казар тратор до этого найти дальше. Меня оксина блимим да мама. Подожди, да блимим. Подожди. Подожди. Все, она Риана, баскандер, а ты все, это редко, она андер, да блимим да меня гоишь. Она типа Риана, да казахтан культура сам кутирикши где пойти по моменту. Фу, мама. Меня за кирин гемет на это. Сейчас он нам есть его, кирин злой. А это куда гемида вообще? Это кушаешь? А я беликая. Сблизь хуя, улькин хорошо таки. Мама, билеген да, халай білмей, халай білей мау, халай білей көрсетіңізші? Білесі қой? Білемін, е, енді. Біз бейне баян сұрқ қойдық. Атыңыз кім еді? Біз жарамет сияқты. Неге жарам, тұраттыршы? Апай, мен. Неге болмайды? Апай, сіз айттыңыз қой әдемі қыз? Енді, енді қай жер әдеміз? Өзім сияқты. Сіз продюсерсіз баға? Дұрстасын дұрстаймыз. Қандай әндері бар айтыңызшы? Хотя біреуін айтып көріңізші. Ойнап жатыр ғой әнді. Сосын айтып кеңкей отыр деген. Ренжімеңіз. Қазір мен сізге берген ақшаны қайтарып берейін. Біз кете берейік. Сикош енді сіз. Ақша берген кеші. Рахмет ретінде сен кездестіру үшін. Сияқ берген ғой енді сияқ. Подарқым ғой, олда тұрған не бар? Жоқ, енді ондай подарок не керек емес, апай мына болмайды. Мен күйеуіме айтқанмын, қалай болмайды? Сәлеметтің түріне қарашы, кәдімгі ойға батып кетті. Ал мен білемін оны неге ойлап отырғанын. Бір жағынан қомақты ақша, ал бір жағынан мынау қызбен дуэт жазу. Ақша, ақша. Ринат енді белгілі ғой, Ринат директор болып, маған нешіле тайтып болмайды. А, дуэтке басқа балаңыз жоқ? Жоқ. Балам бар ол дейді, дуэтқа шықпайды. Дойчым шығады. Айтшы өленінді. Тұр, айт, тұрсап, айт. Өленінді айт. Ана бір әнді білемі? Мен сұлу, мен сұлу. Қалай әнді? Қазақшаны құрмасыз. Қандай сөздер? Ол ойлап отырған шығар концертке келдім. Сұлу, мен сұлу. Бірдің есіп. Шоупан кәдімде жақсы ойнап жатыр, е? Шоу жасау жатыр ғой. Шоу! Хай, ай, ай. Уф, нағыздай. Тағы, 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 да. Бірден есті тарата. Бірге, пожалуйста. Мама, сөздерім білмейме. Бірге. Еді, спой дуэтім. Серік, бұл ән айтуға бас тартып отыр. Ой, қазір апашқамыз бас тартқанның көкесін көрсетеді. Давай, бірге. И? Жері саларман. А? Да, сіз мен ұстап. Мен сізбе аман ұстап бұнда қой дұрстап. Адам ұстап. Дауысын шығарамыш. Голливудтың төрінде дұрстап. Голливудтен алам, мандай. Все. Айтасын ба, мен қызым? Мен сұлу. Мен сұлу. Айтып отырмын ғой, енді сіз басын сағыншы кішкене. Ең сұлу. Істегенім сен сұлу. Шолпан қолынан келгенше тырысуда. Серік бұл расында ыңғайсыздана бастаған секілді. Бірақ соған қарамастан өзін жақсы ұстап отыр. Эх, Серік бұл, сезіміңе ерік бер. Өзіңнің қандай екеніңді көрсетші. Дауысы жоқ. Апай, ренжімейміз, біз кетейік. Мама, айттың ғой, кем келмейді деп. Біз кетейік, апай, ренжімейміз, қызыңызға дайындалу керек. Біз профессионалдық деңгейде жұмысты жасап жүрген әншілеріміз, апай, бізге болмайды деп болады. Халықтан ұят болады ертең. Ертең қабылдаса екен. Жоқ, Ринат, біздер алдында сен сол ақшасын қорқып отырсың ба? Жоқ, апай, біз ақшаны қайтарып береміз. Маған саған берген ақша оны әңгіме айтпай. Қош болды ғой. Мен саған айтып отырғаным. Апай, сіздің 3 мың долларыңыз маған керек емес. 3 мың долларыңыз керек емес. Сіздер клипа 100 мың болсын, 200 мың болсын, оның бәрін саламыз. Мен мына қызымды көтеріп тұрсам. Апай, біз ақшаға сатылмаймыз. Қызыңызды үйретіңіз, вокалға апарыңыз. Бірдің істеңіз білмеймін. Доча, мама, что они говорят? Сұқымын келтіріңіз, болмайды да. Доча, айтты мен саған майыспа деп. Сценарий бойынша мамасы мен қызының ұрысы басталып жатыр. Басталды, басталды. Енді құп. Аяқ жерге тасталды. Мында кел. Болмайды, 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 болмайды. Кеттік секуш. Айым ай, асыл бағым ай. Айым ай, айым ай. Алдадық,
сізді алдадық, Қосын сен алғандың. Сізден ақша. Көз көргенде жоқсың. Қалай біздің әншіңіз қалай екен? Ой, керемет. Керемет, тамаша. Қайған алды. Бұл жетінші жағына келесі кім бағыр болмасын. Сен алғандың жақсы. Мен жаңа мен үлкен кісі, жаңа серьезный кісі дегеннен кейін отырғанмын ғой. Басып кетіп жаңа. Қызын көріп кәдімге таңғалып отырсың. Қызды көрген деген ойладым. Ай, мына Голливудта емес. Ауылда. Ауылға тартып кеттім ғой деймін. Сол жақтан бірінші бастау керек вокал. Шолпанды танып тұрсыз ба? Білмейсіз ба? Шолпан! Шолпан! Біз арнайы түрін бәрін өзгертіп қойдық. Шолпан деген әлі тұрмаған жоқ.